Қоғамдық тәртіпті қадағалап, бұзақылықтың жолын бөгеуде әйелдердің үлесі бар. Солтүстік Қазақстанда 400-ден артық келіншек полиция қатарында еңбектенуде. Көктем мерекесінде олар ерекше құрметке бөленді. 8-ші наурыз шұғылалы көктемнің алғашқы мерекелерінің бірі. Осыған орай Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті бастығы Берік Білялов нәзік жандыларды төл мейрамдармен құттықтады. Дорогие милые женщины. Құрметті әйелдер қауымы, сіздерді ашықта жарқын мерекемен шын жүректен құттықтаймын. 8-ші наурыз қыз келіншектеріміздің қоғамда ерекше орын алатынын айқындайтын мейрам. Сіздер тек отбасының ғана емес, барша еліміздің тірегісіздер. Мерекелік кеште 200-ден астам нәзік жанды марапатталды. Олардың қатарында көп балалы аналар, зейнеткерлер мен қызмет барысында қаза тапқан полицейлердің отбасылары бар. Әлия Смағұлованың ішкі істер департаментінде еңбек етіп жүргеніне биыл 13 жыл толады екен. Бүгінде сүйікті жұмысының жемісін көрудемін дейді ол. У меня папа работал. Мен әкемнің ізін қуып полиция қызметкері атанғым келген еді. Бүгінде оның жеткен жетістігіне, майор шеніне мен де жеттім. Жұмысымды жақсы көремін. Ал мына грамота өңіріміздің гүлденуіне қосқан үлесімнің бағаланғаны деп білемін. Жалпы Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінде 400-ден астам әйел адам жұмыс атқарады. Қылмыстардың алдын алуда, қоғамдық тәртіпті қадағалауда олардың атқаратын жұмысы өлшеусіз. Бізбен қатар олар құқық тәртібін сақтап, және мынау бұзықшылыққа жол бермеу жолында жұмыс жасайды. Айта кетсе, мынау қатардағыдан бастап, және полковник шыны дейін жеткен қызметкерлер бар. Оның ішінде 4 әйел қызметкер адам, ол басқарма басшылары, және де бір әйел басшы, ол аудандық ішкі істер бөлімінің орынбасары болып қызмет жасайды. Мерекелік шара кейін концерттік бағдарламаға ұласты. Ішкі істер департаменті қызметкерлері мен өңірлік өнер ұжымдары қонақтарға әннен шашу шашты. Эльмира Садуақасова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.